Барлықтарыңызға қайырлы күн или қайырлы кеш уже. Шаруалармен жүрдім уже, қанша күн болды шаруалармен жүргеніме. Доставка жөндетіп жатқанмын. Ертең Өзбекстанға жолға шығып, мынаның көтімен жүгіріп жүргеніме уже 3 күн. Бағана сообщение келді, дайын деп. Қаланың сыртына келіп кетіп бара жатқан тоже шаруалармен, а обратно қайтып келдім. А так ускорение ға төлеген полный барлығын. Олар маған понедельник дайын болады деп еді, бірақ Алланың көзі түзу екен, дайын болыпты. Қазір аламын енді эфирға. Сол себептері бара алмай жүрмін мен, шаруаларым көп болғаннан кейін. Бүгін барамын деп ойлағанмын негізінде, бірақ осындай болып қалды. Енді бір жағынан ана басым да қатты ауырып жүр. Че то операция тезірек істетпесек болмайтын сияқты. В общем, және де, достар, айта кететінім, бір қалардың араларында достықтарыңыз не болып, ештеңе болған жоқ. Әркімнің өзінің шаруасы бар дегендей. Енді постоянно бірге жүре бермейміз ғой, сондықтан бас қоса алмай кеттік. А так доспыз, әрине.